Қазақ еліне плюс үш ару қаламызда үш ем дүниеге келді. Мұндай ерекше жайт облыстық перинаталдық орталықта биыл бірінші рет болып отыр. Арнамыздың түсірілім тобы қуанышты сәтті көріп келді. Гүлсім Жолмұхамбетованың жасы 31-де, бұған дейін екі рет құрсақ көтерген қос ұлдың анасы. Өмірге кестетігердің келуі оның отбасы көптен күткен қуаныш. Міне, бақытты сәтке де жетті. Бір емес үш қыздың анасы атанды. Қазір ананың да балалардың да жағдайы жақсы. Дегенмен, ол алғашқы медициналық тексеруден соң бойын қуанышта, қорқынышта билегенін жасырмайды. Ультрадыбыстық зерттеуге барған кезімде маған бірден айтқан болатын үшеуім деп. Таң қалдым шына керек, қатты қуандым, қуаныш сезімімен қатар қорқыныш сезімі де болды. Бірақ қуандық барша туысқан мен отбасымызбен. Мен өзіме де балаларыма да өте жақсы қарады. Дәрігерлер де, медбикелер де қасымнан бір елі кеткен жоқ. Күнде тексеріп, балалардың жағдайын сұрап, күнде қадағалауда болды. Барлық дәрігерлерге, медбикелерге алғысым өте зор. Сұлу, әдемі, дара. Перзентханадан шықпай жатып ақ үш қызға есім берілді. Жалпы үшемдердің дүниеге келуі сирек жағдай. Дегенмен мұндай ерекше жайт жыл сайын болып тұрады. 2022 жылы дүниеге бірінші үшем келді. Құтты жыл болып ашылған жылымыз. Ол кезде дүниеге үш ұл ер бала келді. Қасым Жомарт Кемел деген үш ер батыр келді. 23 жылы дүниеге тағы да үшем келді. Ол үшем қыз бала да бар, ер бала да бар. Осы жылдың да 24 жылды жылдың басынан енді бірінші жылдың басы ғой енді. Дүниеге осындай үшем келіп бізді қуантып атыр. Дүниеге келген қыздарымыздың дені сау болсын, бақытты балалық шақ тілейміз. Үлкен азаматша болсын еліміздің, Қазақстанымыздың. Айтып өтелік, былтыр орталықта өмірге төртем келген болатын. Сонымен қатар жыл сайын 30-40 егіз дүние есігін ашады. Жалпы орталықта бір жылда 8000 ана баласын бауырына алады. Нұрбол Жауынбаев, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.